Мен саған да үлкен жетістіктерге жетуге тілеймін. Ал достар, Дараның ұстаздарына кезек берейік. Біздің Дарамыз бізге 6 жасынан бастап келіп отыр. Бірінші бұба қызымыз би биледі. Биден де өте жоғары дәрежелерге жетті. Ән биде керемет көп конкурстарға қатысты. Содан кейін вокалға қатысты. Әнші боламыз деді. Әншіліктен де керемет көп дәрежелерге жетті. Бұл қызымыз 8 қырлы, 1 сырлы, әлгі балалар қазақтың сөзі бар ғой, тура соның бір өзі. Мысалы, қазір ол қолынан келетін тағы да бір өнері бар екен. Ол сурет салу. Сол суреттен білесіздер ме, өзінің жасына қарамай көптеген, мысалы, әлгі қарындаштың бояулардың сырын сезетін балалар болады ғой. Табиғаттың мынандай өзгерістерін түгел соны ол қазір 10 жастағы баланың дәрежесі емес, одан да жоғары бір жоғары жақта оқитын балалардың дәрежесінде өздерін ойын суретке қағазға түсіріп, өздерін сондай көрсете білген бала. Дара занимается в нашем театре песни 4-й год. Она очень талантливая музыкальная девочка, очень творческий человечек. Мне очень комфортно, очень приятно заниматься с ней. Она очень скромная, очень нежная девочка из очень хорошей семьи, где деткам родители уделяют очень большое внимание их воспитанию, их образованию, их творчеству. Также мне очень приятно работать с ее мамой, с Динарой. Она всегда помогает нам в нашей работе, поддерживает Дару. Ну, я надеюсь, что в будущем Дара продолжит заниматься творчеством и будет, если не талантливой певицей, то, по крайней мере, будет очень интересной, разносторонне развитой девочкой. Вот. И мне хочется пожелать ей успеха в ее будущей творческой жизни и просто в жизни. Вот. Сейчас в репертуаре у Дары такие песни, как «Жау-жау Жанбыр», «Туганжир дижир булмас». И одну песню для нее специально написала наш концертмейстер Татьяна Юрьевна Халина. Песенка называется «Семицветная страна». Достар, уақыттарыңды тиімді пайдаланып, Дара сияқты сурет салыңдар. Сау болыңдар. Асланбек, көрдің бе? Менің құрбыларым қандай мықты? Елмира, біздің жігіттер де қыздардан кем емес. Мысалы, әнші Әсет спортпен шұғылданады. Ал Диас 8 қырлы 1 сырлы жігіт. Ал Ерболат болса, нағыз актер. Той, мақтауын
асырып жіберген жоқсың ба? Илмира, кел екеміз, бүлдіршін айдарына кезек берейік. Жігіттердің өнерін тамашалай, қарсы емесің бе? Жоға сламбей, достар, эфирде бүлдіршін айдары. Сен өзі шоты созып жібердің ғой. Не болды? Болдың ба? Міне, болып қалдым. Сен тезде дайналайын, мен үлгерме қалып жүрмейін. Мынаны да жазайын ба? Ананы да көшірейін ба? Кәне. О, о-хо, м-м-м. Болды, рахмет. Атам қазақ не дейді? Ағасы барын жағасы бар, інісі барын тінісі бар. О, атам қазақ дұрыс айтқан. Енді өз сабағыңды оқи бе. Қарымса, қоқыс төгіп кел. Қоқыс төгіп кел дейді. Не дейді? Қоқыс төгіп кел дейді. Атам қазақ не дейді? Ағасы барын жағасы бар, інісі барын тінісі бар. Енді не тұрыс? Бар төгіп кел. Мальчик, иди сюда. Скажи лук. Лук. По лубам стук. Қарымса, нан алып кел. Нан әкелу керек дейді. Не сен қазақ менің мазамды алай бердің ғой? Жоқ, мен тек жаңағыма қалды ұмытып қалғаным. Ағасы бардың, шығасы бар, інісі бардың, тынысы бардың. Бұл сенің ұраның болу керек, ұмытпа. Жарайды. Мальчик, опять ты? Скажи лук. Лук. По лубам стук. Мальчик. Что? Подожди, мен қазір вернусь. Қанзақ, Қанзақ, жүрші тез. Қайда? Мен шығайда алмай. Сен өзі қазақсың ба? Қазақ атамыз не дейді? Ағасы барын, жағасы бар, інісі барын, тінісі бар. Жүрші тез. Болшы. Мальчик, скажи сарымсақ. Сарымсақ? Қарымсақ. Шындығында Асланбей, жас таланттар студиясындағы қыз жігіттердің барлықтары таланты екен ғой. Елмира, әрине олар білім ала жүріп, өз өнерін шыңдауға уақыт тауып жүр емес пе? Асланбей, ендесе жас таланттарға үлкен табыс тілей отырып, бағдарламамызды аяқтайық. Достар, бізге берілген уақыт та өз мәресіне жетті. Кездескенше! Жас таланттарымыздың талабы өрлей берсін!